Эй, еркектер! Маға құлақ салғыла. Қолдың келсе, үштен, төрттен алғыла. Жоқ дегенде екі болсын абирақ, төрті болса жашо деген бал тұра. Жаңысынан алғанғыле келбейтті. Жаңы болса құдай деле қолдойтті. Эх, сілерге үштен, төрттен жарашат. Ескіменен жүре берген бол бойтті. Жашо екен, керек екен бұлдағын. Ойлым бой ал соуып менен уалын. Кимем мені ойлып жатат мен қышқы, дөңгілікті айтып жатам ұнаңын деп. Тамашалы ұрсаптарды Facebook парақшасында біреу жазған екен. Авторы кім екенін білмедім. Ошенсе дағы жайқы дөңгілікті қышқыға алмаштырып алыңыздар. Мына гүлметтінің сенде отты талқылап жатты. Үстін. Тұрлатып қарайсың бит. Гараждың бары бітірді үстін бары. Дөңдөрін алған тәпкен. Бүйт талқылады. Бая завод жоқ, күлметінің заводы бүйтті. Ноқатта қызықты несі бар кен, бізерде пешеходтың зебраның сүреті тұрады, бірок пешеходтың өте өйін десең, мұнан пешеходтың келеткенсің дағы, мұнан жерден кеп тұрып, мұнан кіліп өтіп тұрып, мұнан шөткенсің. Салам алейкум, Рустам әке, қандайсыз? Жақсы. Денсаулық жақсы? Дағашы бер. Әке, сіз Аджиманияны қылады дейді, шо, бойынша мындай мағлұмат бербейсіз пока? Мағлұмат қылам, құдағашы бер өлем. Қаншаның қылдасыз бір? Мен жүзелін қылам, конкретне еле. Белдеше тұрған болса, келе өрет кем қызығы отқан болса. Жүзелін қылам дерті мен де. Дерті менен. Жүзелін қылам. Жана, немелер чи жанағым не? Жана, айтып кетпедіңіз бі, не деп аттыңыз? Журналистер келіп не деп атты, шоларды айтып беріңіз? Оларды әлі келіп, санкцияның анамда сөзге шолайлық деп, мен без ұтақлы шөйрет. Сөзге шолайлық, анда әке, мұнда кішіне қыжының шымда жиніңіз кетіргенде болып, мұнда неметпейсіз бе, мен көрейін сізде. Деп, қарындашын алып келеді, жасын бір бөлесін алып келеді, дос жарыменен келеді сөзге шолай анамда, немет шөйрет. Ошелі, мен ертак, біреуменен ұрышпайым деле, деп, біреуге күшім көрсетпайым деле, шо. Немені, турникті қанша тартынасыз екен? Турник бойынша айтылып? Турник 200. 200 тартынасыз? 300-ге чейін апарып жатам. 300-ге чейін апарасыз. Күнне өже, сағатына өже, қандай? Күнне. Күнне, ә? Неме, ажып, неме, шпагатқа отырады дейді, сүт үші алып тұр, шпагатқа отырса бола ол ғой, чат айылып, неме ол көтеді дейді? Жағы, сүт адамды денесін жұмшатады да. Ошан отырыш керек сөз, ә? Отырыш керек ошан. Мен мысал үшін ажымайна қылып, тердеп, неме қылымнан отырам шпагатқа. 2 саат, 2 саат шпагатқа отырып тұр өрем, да? Тұрбай отыр өрем ошан жерімді, ә? Тұрбай отыр өрес. Олыман керек ошан жерім. Неме чалеге? Кыш ийип кеткен флактарды эми үйлөйт деп угуп калдым да, ошо чынмы жалган? 200 литр башкаларды мисалы үчүн үйлөп жарып чыктайм. Үйлөлө жарып саласыз. Секундага үйлөдө, секундага үйлөп бересиз да, бирок ишип бересиз, а? Пиво ичкендердин алдына барып калсам, насилен бузулуп кетет, баклашын алып туруп үйлөп жарып чыктайм. Тарс этеле. Тарс этеле баклашкаларды жарып чыктайм. Ой, анда өтө неме экен да, жиниңиз келип беш керек экен да, просто а сиздин, а? Кичине андай насилен жакшы менен жүрүшүңүз керек экен да. Коём, кайра суроолор бере бербейм. Ош көжіне байынса. Желегіні көріңіздер, желегіні. Қырғызстан желегі ортасынан чиріліп, жарым жоқ, жарым бар. Ош көжіне байынса. Ана желегі. Жарымы жоқ. Саламатсыздар туғандар. Қытайлар да чехолда айткен, қырғыздың жігіттері де чехолда тапты. Қарша шындық жазып тұр. Жалалабадта правила осындай болып қалды тұр. Көчөй ким бул? Машина базарынын жанында. Thank you.
Наоборот болуп калыптыр да. Бул Щербакова көчөсү бүткөндө көйлө болуп калды. Бул жакта маршрутка каттабай калган азыр. Монт окуучулар алыска жөө кетип жүрүшөт. Ошо суранат элем ушу мэриядан. Ушул жолго маршруткалар бар болчу мурун соңго. 155, 180, 281, 281 эле каттайт. 1 саатта 1 келет. Бул маршрутка эмес, бул өтүп кетип аткан. Бул көчөдө эртең менен турасың, мектепке келгиче 6:00 туруп келсең деле. Ушундай 9:00 келесиң, 2 саатта 1 келет. Маршрутка аттуу жок. Биздин ушу аткан мэрлер кайсы жакты карап жүрүшөт ушундай көчөлөрдү. Жаңы жасады мына заманбап кылып жасаган көчөсүндө маршрутка жүрбөйт. Бүт көчөдө жөө жүргүнчүлөр. Жөө жүрүшөт. Алыска кеткендер жөө кетишет. Бир да маршрутка жок. 281 гана бар, ал жок уже. 2 сааттан бери жок. О, биз жарым саат туруп жөө келдик. Азыр жөө кетип атабыз жарым саат туруп. И эртең менен что мынандай тестте мына ош жылуулук ишканасында мынандай ремонт болуптур, бирок өтө таң калыштуу ремонт. Кана элге көрүнгөн жагын эле ремонт кылыптыр, ылдыйын ремонт кылбай коюптур да. Мына караң, краскалап коюптур. А бул кандай болот? А бизге ушул жагы көрүнүп атат, а ал жагы ремонт бүтпөй. Мына караң. Мына только бул элдерге алыс жагы уч эле көрүнөт, а калган жагы дагы узун, бирок краска болгон эмес. Эмне себептен? Аялыма жумшаксың деп досторум сөз кылышат, мен ал сөздөн коркподум. Өз аялым жумшак болсом эмне экен? Жумшак эмес, мэрездиктен коркомун. Аялым да демек мага аманат, аманатка кылчу эле кыянат. Ал да айдай күндөй кызы бирөөнүн, ким өз кызын жамандыкка кыялат. Керек болсо мындан дагы жумшарам. Эң бир кымбат, эң бир асыл бул кадам. Жубайымдын жылмайуусу мен үчүн эң бир кымбат. Сен да ошентип суранам. Кара сага аяш кандай бакырат. Себеби эмне? Ойлоп көрчү жакшылап. Себеби сен аялыңа мереззиң. Эркекмин деп көкүрөктү каккылап. Аялыңа кол көтөрүп эрдемсип, эркекмин деп мерез болгон тентектик. Аялыңа сый мамиле, жумшактык мына ушул, ушул накта эркектик. Аялды сен не себептен аласың? Аял сага бала төрүп, атасың. Аял баркын түшүнбөгөн адамдар жөн эле бир ойлоп койсун апасын. Кара кыз асылдады. Эми жакшы баштады. Жанымда жүрчү жакын. Караанын издеп келем. Кайталап уламадым. Жаркылдап каштык кала. Жакшы сөз айтчы бала, 100 жылга жашоочудай, жүрөгү тап чыдабай, жаны бир жетпүм жасчы, жандыйнам тарткан сана, жарыгым жашчы кана, жакшы сөз айтчы мага. Сулу мис.
Шуның мезрапар сентелек.